Сәлем оқушылар, бүгін сендермен ЭКСЕЛ кітабының 93-ші беттегі тапсырманы талқылайтын боламыз. Каналға бірден тіркеліп, комментарийге рахмет деп жазып кетіңдер. Сонымен бастаймыз. Бірінші тапсырмада сендерге айтады, мына жерде берілген сөздерді, мына жерде төменде берілген тамаққа қосуларың қажет. Яғни таңғы аста не жейсіңдер, түскі аста не жейсіңдер, кешкі аста не жейсіңдер. Бастадық. Breakfast бастадық тарқасқа. 3 egg sandwiches with tomatoes, 1 bowl of yogurt, topped with strawberries and bananas, 4 slices of bread topped with cheese, 1 glass of orange juice. Яғни 3 жұмыртқа сэндвичтері помидормен бірге және 1 кесе йогурт, үстінде құлпынай мен банан бар, және де 4 бөлік нанменен, оның үстінде сыры бар, және де 1 шырын сусын дейді. Екінші ланч. Түскі асқа не жейді екен? 1 plate of pasta with tomato sauce. Паста, 1 тарелка паста томатный соуспен. 2 beef burgers with cheese. 2 сиыр еті бургерлері сырмен. Lettuce and tomatoes. 2 bottles of sport drink. 2 бөтелке спорт сусыны. Үшінші. Дина кешкі асқа не жейді екен? Кешкі асқа 5 pieces of raw chicken, 2 potatoes, baked potatoes, 7 slices of cheese pizza, және 2 apples жейді екен. Яғни 2 алма, 7 бөлікке бөлінген сырный пицца, тамаға картошка және де ет. Енді 4 бида саған айтады. Now class the Paul eats every day. Paulды күнде не жейтіндігі туралы айтып бер дейді. Міне мен жаздым, қараңдар. For breakfast таңғы асқа Paul eats egg sandwiches with tomato yogurt with strawberries and bananas and bread with cheese. He drinks orange juice. Then at lunch he has pasta with tomato sauce and beef burgers with cheese, lettuce and tomatoes. He drinks sports drinks. Finally, he eats roast chicken, baked potatoes, pizza and apples for dinner дейді. Балалар түсінікті болып жатса, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Каналға тіркеліп, комментарийге рахмет деп жазыңдар. Енді 5-ші тапсырмада сендерге айтады, мына how often do you деп балалардың жерге how often do you деп жазсаңдар да болады, жазбай қойсаңдар да болады. Қаншалықты жиі сен не жейсің дейді. Бастадық. How often do you eat out? Қаншалықты жиі сен сыртта тамақтанасың? Sometimes, кейде. How often do you homemade food? Қаншалықты жиі сен үйде дайындалатын тағамды жейсің? Every day, әр күнде. 3-те. How often eat junk food like burgers? Қаншалықты зиянды тағамдар жейсің? Такие как бургеры дейді. Sometimes, кейде. How often do you drink fizzy drinks? Қаншалықты жиі газды сусындар ішесің? Never, ешқашан. How often do you drink water? Қаншалықты жиі су ішесің? Every day, әр күнде. How often order takeaway? Often. Қаншалықты жиі с собой алып кетесің тамақтарды? Жиі. How often eat snacks between meals? Often. Қаншалықты жиі тіске басар жейсің тағамдардың арасында? How often do you eat fruit? Қаншалықты жиі фрукты жейсің? Every day, әр күнде дейді. Ары қарай кеттік балалар. 6-шы тапсырмаға келдік. 6-шы тапсырмада сендерге айтады, what do you have for breakfast, lunch, dinner as a snack? Tell your partner. Өзіңнің жұбына снэк ретінде таңертең, түсте және кешке не жейтіндігің туралы айт дейді. Бастадық. I have egg and bread for breakfast. Мен жұмыртқа менен нан жеймін таңғы асқа. For lunch I have soup, rice and chicken. Түскі асқа мен суп, күріш және тауық етін жеймін. For dinner I have meat and potatoes. Кешкі асқа мен ет пенен картошка жеймін. As a snack I eat fruit and yogurt. Снэк ретінде мен фрукты мен йогурт жеймін дейді. Балалар түсінікті болып жатса, каналға тіркеліп, комментарийге рахмет деп жазыңдар. Ары қарай 7-ші тапсырмаға келдік. 7-ші тапсырмада design your own healthy and daily menu presented to a class. Яғни күнделікті жейтін, күнделікті тағамдар несін жасауың керек дейді. Енді қараңдар, бастадық. Ары қарай кеттік. Сендерге айтады, my healthy daily menu менің күнделікті тағамым дейді. The meal is fruit and tea. Lunchқа vegetable soup and chicken rice. Dinnerға
Fish and vegetables with vegetables, snackқа apples and nuts деп жазсаңдар болады. Қысқа сөйлеу нұсқасы. I try to eat healthy every day. For breakfast, I eat oatmeal with fruit. For lunch, I have a soup, chicken, rice, and for dinner, I eat fish and with vegetables. For a snack, I eat apple and nuts деп толығымен жазып берді. Егер де видео түсінікті болса, каналға тіркеліп, комментарийге рахмет деп жазыңдар балалар. Goodbye, have a nice day.